Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қызыдар. Бүгін енді конкурстың жауабын шығармақшымын. Али KZ приколдары деген шығарған едім. Сол просмотр аз, 13 сағат болды. 6-ақ просмотр, өзімде 97-ақ подписчик бар. Енді ойлап қараңыздаршы, соның 1%-ына ғана татиды ғой енді алты просмотр деген. Енді конкурстың жауабын айтсақ, Коба 77 деген ұтты. Құттықтаймын деп жазған едім бағана. Енді қазір көрсететін боламын. Достар, міне, Коба 77-нің каналы. Мен 34 подписчик бар екен, бір рет жазылдым. Менде үш аккаунт бар, сол үш аккаунтпен тіркелетін боламын, өйткені ол конкурсқа қатысты және маған үш аккаунтпен тіркелді. Білмедім, үш аккаунт па, екі аккаунт па, білмедім, бірақ спонсорларға тіркелгенін білемін, тексердім өзім нақтылап. Сондықтан Коба 77-ге үш аккаунтпен тіркелетін боламын. Достар, осы пиардың астында подарка бар дедім және не бар дедім? Подарка бар және пиардың ссылкасы бар. Егер де осы пиарға тіркеліп, маған тіркелсеңіздер, өте керемет болып, осы видеоға лайк бассаңыздар, өте керемет болар еді. Және мен сіздерге пиар жасаудан қорықпаймын. Оны пиар жаса деген түк шаруа емес, просто ссылкасын аласыздар. Енді өте оп оңай десе де болады. Пиар жасап дамытсаңыздар болады өз каналдарыңызды. Мен де дамытып жүрмін, бірақ олардан түсетін не подписчиктер аз, бір екі подписчик қана жиналады, одан көп жинала қоймайды. Сіздермен бірге болған мен, Қыздар. Енді осы пиарға тіркеліп, маған тіркелсеңіздер, осы видеоға лайк басып, барынша рейтингке шығарғыларыңыз келіп тұрса, енді көмектесемін, енді пиар жасап беремін. Сау болыңыздар!